айналайын отбасылық әлеуметтік жобасы біздің бүгінгі көтеріп отырған тақырыбымыз жұмыс бастылықтың отбасылық қарым-қатынасқа әсері. Қазір біздің Ержан Мырза бір өте қызық тәжірибе жасағалы жатыр. Қандай? Құрметті көрермендер, құрметті қонақтар, қазір сіздің қолдарыңызға үлкен бір үйдің суреті пазл ретінде беріп отыр. Сіздің міндеттеріңіз 1 минут уақытының ішінде осы пазлды құрастырып, бізге тақтаға әдемі бір үйдің суретін жинап беру. Егер отбасылық моделі толық болатын болса, 1 минутта үлгересіздер. Егер отбасылық моделі толық болмайтын болса, 1 минутта үлгермеңіз мүмкін. Ондай болса, кеттік, уақыт басталды. Ал, кеттік. Сағыңыздар. Арнайы магниттеріңіз бар. Жабыстырып қойыңыздар. Жабыстырып қойыңыздар. Меніңше түзе жинайтын сияқты. Қазір көреміз. Енді кейіпкерлердің отбасы неле модельдеріне қарайтын болсақ, кішкене менің ойымша қиын болатын сияқты. Бір минутта үлгермей қалуы мүмкін. Мұндай тәжірибені таңдауыңыздың себебі не? Мұндай тәжірибенің себебі бізде мысалға көп жағдайларда үй деген түсінік, отбасы деген түсінік бізде болып жатпайды. Немесе қате қалыптасады. Мысалы бүгін біз үш кейіпкерімізді көрген нәрсеміз, әрқайсысы өзінің отбасылық моделінде кішкентай кезінен нені көрген болса, соны өз алдына норма деп санап жатыр. Мысалы сіздің өзіңізде балалық шағыңызда отбасы моделі қандай болды? Біз ата әжемізбен бірге тұрдық. Барлық уақытында келетін анамыз көбінесе енді бала күтімін үйде отырды. Меніңше әкенің, ананың махаббат мейірімін көріп өстік деп айта аламын. Бұл жерде махаббат мейірімін шатастырмау керек. Мәселе ата-ананың қаншалықты көп жұмыс болуы. Және психологиялық тұрғыдан әрдайым біз бір нәрсені жақсы көреміз, біздің қалауларымыз бар. Хоббиіміз, әдеттеріміз, ұнататын нәрсе, қалауларымыз бар. Олар біз қуана-қуана істейміз. Оны істеу үшін бізге ешкім мәжбүрлемейді, қинамайды. Бірақ кейбір нәрселер біздің міндетіміз болады, жауапкершілігіміз болады. Біз оны қаласақ та, қаламасақ та, ұнатсақ та, ұнамасақ та, бізге қызық болса да болмаса да жасауымыз керек. Міндетті. Иә, сол үшін әрбір адам өзінің қалауы мен міндеттердің балансын ұстай алған кезде негізі гармония болады. Енді қазіргі заман талабы, бір адам қазір бірнеше жұмыс істейді. Кімді көрсең де сұрасаң да екінші қосымша немесе жұмыстары бар. Жалпы осы бір ортақ нүктесін табу керек сияқты. Бір жағынан енді қаржы мәселесі, үйдің жаңағы тұрмыстың барлық жауапкершілігін атқару керек. Сонымен қатар қоғамда өзінің орны болу керек, отбасыға да көңіл бөлу керек деген сияқты. Ал бір ортақ нүктесі бар ма? Қалай үйлестіруге болады? Жұмысты да жасап, табысты да тауып, балашаға да көңіл бөліп, әйелдің де көңілін қалдырмай. Бұл жерде барлығы приоритеттерге байланысты. Өйткені сіздерді мысалға айтар, мен 9 жылда үй алуым керек, көлік алуым керек, кредиттерін жауым керек. Оны 9 жылға емес, мүмкін 10 жылда, 15 жылда болсын, бірақ рет-ретімен болсын. Қатты асығыс болып қалмау керек. Онда бір меже қоймау керек, қысқасы. Алмында бір меже жатыр біздің кейіпкерлеріміз, қонақтарымыз. Үй салу қиын екен. Үй салу қиын екен, мені көріп тұрмыз. Үй алуға шығар емес. Мынан кім сияқты мынаны? Неге үй салу қиын? Бір минуттан асып кетті ме? Бір минуттан уақыт болып қалды. Иә, уақыт болып қалды. Ортасына қарай тұрмаймыз. Қанекей. Стоп деп жерейік. Қан, аш жеріңіздер, аш жеріңіздер, аш жеріңіздер. Не болып жатыр мына жақта? Сіздің үйлеріңізге не шықты екен? Біреу артық болып тұр ма сонда? Біреу сыймай жатыр. Біреу сыймай жатыр. Міне, мынау мына жерде тұру керек. Сәл былай тұрыңыздар, сәл ашып тұрайық. Ашып тұрайық. Көрерменге көрінетіндей. Ержан Мырза, мына бөлігі сыймай қалды. Сыймай қалды. Бұл маңызды бөлік негізі, бұл сыймай қалуға болмайды. Мына жерге салыңызшы. Енді келетін болды. Қайда келді ма? Қай жерге? Иә, модульге салыңызшы. О, міне. Нағыз маңызды бөлігі, ірге тасы сыймай қалды. Ірге тас. Сіздің үйіңіз қалай? Жоғарыдан төменге қарай. Төменге жоғары қарай басу керек керек. Ал енді ашайық, көрерменге көрсетейікші, міне, жақындатып былай. Енді сіздер бері алайық, бері тұрыңыздар, бері тұрыңыздар, сәл берірек тұрыңыздар, берірек, берірек. Ал Ержан. Мына жаққа өтейік. Иә, кейіпкерлеріміз бүгінгі біздің берген тапсырманы орындады, сәл қиындау болса да, уақыттан үлгермесе, демек бізде үй шықты. Бұл үйдің негізі сыртқы көрінісі. Үйдің сыртқы болмысы. Сыртқы болмысы қалай рет-ретімен, орны-орнымен болу керек болса, үйдің ішкі құрылымы да өте маңызды. Көп жағдайларда үйдің ішкі құрылымы толық болмаған кезде адамдар үйге асықпайды. Сыртта көбірек болсын керек. Басқа нәрсемен өзін көңілін ауытып жүреді. Ал ішкі құрылымды не қалыптастырады дейтін болса, қазір оны көреміз. Не, жаңа біздің қонақтарымыз шатырдан бастады құрастыруды. Бұған да бір мән беру керек па? Міндетті түрде бұған мән беру керек. Яғни бұл жерде біз нені көріп жатырмыз?
кисилердин бийиктикке умтулуу. Мансапка умтулуу, жогоруга умтулуу, өзүн көрүнүү. Кээбир кезде биз белгилүү бир салада толукканды игере алмаган кезде, аны башка саладагы жетиштиктерибиз менен жабууга тырысабыз. Ал бул фундамент болуп жататын болсо, шатырынын канчалыкты мыкты болганы негизи маңызды эмес, негизи ирге тастын төмөн жактан маңызды болот. Жана мына жерде мисалга, мына нелерден сүрөттөн көрүп отурганыңыздай, мына экөөнүн орны кичине жылжып кеткен, орны алып кетти, несинсе төмөн жагы, төмөнкү жагы. Жакшы. Энди Айнур, маселе айттык го, ички курулма. Ички курулмага келетин болсок, үйдүн иши неден курулат? Үйдүн иши бизде бир коргоо. Коргоодан. Яны үйдө коопсуздук болу керек. Экинчиси, Айнур сиз мага көмөктөшүп отурдуңуз, я? Уруксат этсеңиз, арени. Мейрим. Көрөсүз го. Коргоо болу керек, мейрим го. Кеширимди болу керек. Кателиктери, кемчиликтери болмаган жерде толуктуруп отуру керек. Камкорлук болу керек. Асырау, жагдай жасау, жумуш иштөө ансау болу керек. Колдоо болу керек. Сен үлгүрмөй жаткан кезде сенин колуңдан баары келет, сен иштей аласың, колдоо билдиребиз. Эмгеккорлук болу керек. Багана Арлан мырза өтө жакшы айтты, жумуш иштемей кур жаткан да арине дурус эмес, эмгектенүү өтө маңызды. Одан кийин адалдык, кандай жагдайда биз бир-бирибизге адал болуубуз. Одан кийин сыйластык. Сиз алыңыз, биз бериңиз, дөрекі сөйлемеу. Сол касиеттерге ие болуңыз керек. Көңіл бөлу өте маңызды рөл. Негізі мыналардың барлығы болатын болса, бір-бірімізге асыға көңіл бөлгіміз келеді. Үйге асығып тұрамыз ба? Мына жағдайлар болмаған кезде көңіл бөлу қиындап жатады. Сабырлы болуымыз керек. 9 жылда бітіріп тастайын, 15 жылда бітіріп тастайын, бәрін тестеп тастайын емес. Сабыр етіп, я бүгін аз тапсақ та, азырақ тапсақ та, бірақ күн көрісімізге жетіп жатып, бір-бірімізге уақыт бөліп жатырмыз. Сенім болу керек. Yani азынан кешке дейін әйелім үйде не тындырып жатыр, күйеуім қайда жүр, не істеп жатыр емес. Мен саған сенем, сенің жұмысың маңызды, мен саған сенем, сен күшті еңбек етіп жатсың және бұл жерде уақыт бөлу. Уақыт бөлу. Уақыт бөлу мен көңіл бөлу арасында негізі айырмашылық бар. Уақыт бөлу бұл бір-біріміздің қажеттілігімізге қарай уақыт бөлу. Ал көңіл бөлу отбасы болып, ерлі-зайыпты болып, арнайы романтикалық уақыттар өткізу.